Қарашаның 22-сінен бастап 500 теңгелік жаңа банкнот айналымға енді. Оның 20 шақты қорғаныш белгісі бар. Жаңарған ақшаның ерекшеліктері мен өңірлік коммуникациялар орталығындағы брифингте Қазақстан Республикасы Ұлттық банкі облыстық филиалының директоры Қозыбақ Құлбарақов таныстырды. Жаңа банкноттың атап өтуге тұрарлық бірнеше ерекшелігі бар. Ақшаның қасбетіндегі бәйтеректің орнында қазақ елі монументі орналасқан. Ал сырт жағында Қазақстан картасының кескінінде Каспий теңізін көруге болады. Жаңарған банкнот барлық стандарттарға сай келеді. Онда 20 қорғаныш белгісі қарастырылса, соның жетеуін тұрғындардың өздері анықтай алады. Өз кезегінде 2006 жылы шыққан ескі 500 теңгелікті 2020 жылға дейін пайдалануға болады. Самұрықтың мына жерде бейнесі бар. Вот соны былай қолмен ұстап көруге болады. Мынау екінші мына алтын интанглия деп айтады мынау. Мына біздің Қазақстан гербі бар. Соны мына жерде мына онымен оны да қолмен былай ұстап көруге болады. Оны қағаздың үстінде тұрғаны белгілі көрініп тұр. Сосын мына жерде интанглия баспа дейді, мына 500 теңге деген 500 теңге деген мына жазу бар ғой. Соны былай қолмен ұстасаңыздар, бұл да жаңа Шерхавати жаңа кішкене несі белгісі бар көрініп тұр.